Рәсих Хәрмәнұлының ижад ижадына сәяхәтіне дәуам етейік. Сіздерді тама Күлт Просвет училищесында режиссерлыққа оқып шығып, Рәсих Хәрмәнұл Қырмысқалы район газетісінде іштей башлайын. 1961 жылда оның талантларын көріп, Уфаға ішке шығарып шоқлалар. Шулай ол Башқұртстанның ең зор татар «Қызыл таң» деген газетісінде іштей башлайын. Ол газетаға 40 ел таяқын ғымырын бере. Ғади әдәби қызметтерден башылап, газетаның баш мұхадиры вазитасына қадар елді. Им ауыр, перестройка елларында газетаны жидетіліп, ол тынышлық хәм милет арабысылық сақлауға дик зор үліш күртті. Ол Башқұртстанда ин юғары журналистлар үшін Шағид Құдайбекин есімдегі премияны тудырушы болды. Дүресін әкенді, Рәсих Хәрмәнұл, журналист боларақ та, язушы боларақ та, бүтін ғымырын икке милләт, татарлар һәм башқарттылар, ике республикабыз Башқұртстан һәм Татарстан арасында ышанышлық көпір болып тезмәт етті. Бүгін кешенің қонақлары, башқұрт һәм татар якташлықларының жетекшілері. Қазір біздің юбилярдың ұғындар үшін сөзіні Татарстан Республикасының Ресей Федерациясындағы тулы құқықлы вакалетті вакилі рейсі орынбасары Азат Шолпанұлы Ақтәреевқа һәм Башқұртстан якташлығы ұйышмасы рейсі орынбасары Олег Маратұлы Маликовқа береміз. Рәхим етіңіз. Қайырлы кеш, құрметті достар, туғандар, қонақтар, мен бүгін бек шаттанып келдім. Бұл кешеге шыққанда ойлаған едім, жақсын татарша сөйлеймін, жақсын орысша, жақсын башқұртша қалғанын орысша деп па. Шықпаш қана ескертті, башқұртша сөйлей білмей екенін, жұмысын татарша ғана сөйлеймін енді жарымын. Біздің екі халық, татар башқұрт халқы көріп тұрасыз, екі халық әдебиеті бірге қосылған, демек біз екі мәртебе байырақ шиғыр бойынша да, жыр бойынша да, пьесалар бойынша да Рәсих Хәрмәнұл жазған «Имансыздар» спектаклін бәлки Қазанда Кенжірек театрында көргеніміз деп аты. Ол бек зор вақиға болған еді өз уақытында біздің Татарстанда. Аннан соң көп жырларды өзіңіз дәп білесіз. Аларына жырлайлар біздің Татарстанда. Біз аларына мен жырды жақсы білмеген екенін татар жырлар деп, татар шағырлар жазған деп. Аннан соң мен шық бөлеге бола бұл біздің әдебиетіне Мәжит Ғафуринді, Мұстай Кәрімді, біздің жыршылар Татарстанның қазіргі Атқазанның жыршылары Филюсініні, Қаниенініні, Салаватыныны, қағын мен саны башласам, бір ес кішіні. Шының үшін мен бүгін Рәсих Хәрмәнұлының бұл кешесі 85 жылдық халқына түгіл, біздің татар әдебиетінің, татар шиғри дүниесінің бір көрінішін көрсетуге деп жасаған деп ойлап тұрамын енді шешебаны. Шіркі Мәскеуде бұлай еш мындай кешелер болмай, кешелер шундай біздің мәшһүр кішілер жазған шиғырлер, олар жазған жырлар Рима бойында. Шының үшін мен бүгін бек шаттанып келдім. Алла берсам, мен шундай біз дегенде татар башқұрт сабантойы ұздырамыз, татар башқұрт кешелер ұздырамыз, бір қашанда білмейміз. Мұнда айтайлар бектілі перестройка деп айтылды, мен татарша білмеген жиланың есімі дір енді баш ескерткен шыны ғафу етіңіз. Ол уақытта біздің білесіз дикарада түрлі нелер шығара бастадылар. Шондай мен анда ойлап тұрмын, халық арасында бір қашанда ол болмады. Халық біз бір халық, біз бір тамырдан шыққан кіші. Шының үшін бұл кеше достық кешесі болсын, бұл кеше болсын халыққа яма жырларын көріне башлады. Яма жырларын біз башынан кешіттік. Шының үшін барымызды да қатылайым
Разит абына қытлайым, біздің башқа тұсыларына қытлайым. Татарланы мен ойырмайым, татарды башқа пенекенінде. Барғызында қытлайым, кеше бит көбелі ұлсын, Алла леса, табында қылай көршіңге ұлсын. Қайырген, өмірлік әптештер, әлді ұлыстар. Мен өрші әрқашым ерімай. Я прежде всего хотелось бы поприветствовать всех гостей сегодняшнего вечера, организаторов и участников, которые подготовили для нас содержательную концертную программу на основе творчества Расих Абыя. Вот. Но вы знаете, Гульчачак Расих уже сказал, что он в настоящий момент находится в больнице, действительно, для меня здесь тяжелая операция, поэтому я думаю, мы будем все правы, и я выражу общее мнение, что сегодняшний вечер ему посвящен, и пожелаем ему скорейшего выздоровления, и вновь, как бы, чтобы он стал в строй и порадовал нас своим продолжением своего творчества. Важный момент, который мне хотелось бы сегодня подчеркнуть, это поблагодарить полномочное представительство Республики Татарстан, в данном случае в лице Азат Чулпановича, и руководство Татарского культурного центра за то, что предоставляет нам такую прекрасную возможность проводить вот эти вот отличные, красивые мероприятия в стенах вашего культурного центра, Азат Чулпанович. И мы надеемся, что это сотрудничество наше с вами будет неуклонно продолжаться. Вот. И, кстати, в подтверждение этих слов могу сказать, что, наверное, здесь присутствуют и многие участники прежнего мероприятия, которое прошло буквально неделю назад, вечер татаро-башкирской дружбы, вот, который был как раз вот тоже посвящен ну, как бы, нашим взаимоотношениям, да, вот. И здесь хочу сказать, что Расих Абый как раз, вот вы же из всего того, что сказано, не буду пытаться, само воплощение этой татаро-башкирской дружбы, как его такой отличительный знак, да, Азат Чулпанович, вот. И, конечно же, всем пожелать хорошего настроения, хороших дел, получить сегодня хороший заряд бодрости. Ну и учитывая, что у нас канун Нового года, наверное, мы будем правы, Чулпанович. Если всех поздравить с наступающим Новым годом и пожелаем всего-всего самого доброго и хорошего. Спасибо.